тұрған жоқ. Полициясы. Мына жерде тергеуші біле дейтін болғанша. Қазір бастығына кіріп сөйлесем біле деген. Қайда шығып кетті? А? Дығыдыға қазір бір минут па, 2 минут па болды шыққан. Кім бар? Зам бар ма? Тергеудің бастығы қайда отырады? Зам, мына жақта оң жағындағы. Тергеудің бастығы ма? Жоқ, Соғыс дейміз, басаға. Ана тергеушіміз біле дейді. Допрос алып жатыр дегенше. 109 бен ше. Ана тергеуші жүріңізші. Жауап бере аласыз, бере алмайсыз. Басты шақырамын қазір. Жоқ, біле дейді маған ше. Брадан түсіріп тұр, мен не істеймін енді? Мен отырмын, нормально, тып-тыныш допросын беріп отырмын. Біле алсай телефонын дейді маған ше. Хорошо, қазір қалай жауап береді, қалай жауап береді? Не деп арыз жазамын, мен біле деп тұрса. Мен шара көремін деп отырмын бізге. Жоқ, жүрсеңіз бетпе-бет қазір. Камераны көтерейік ана жерде. Біле деген сөзді. Жоқ, мен өзім көтеремін ғой. Өз жерде көтеретін база жоқ қой. Сіз арыз жазып беріңіз маған кейін. Жоқ, жазам арыз, мен өтінішпен де жазам. Бірақ не үшін біле дейді, мен айтшы. Вот шарасын көремін ғой мен оның. Кейін арыз жазыңыз. Жоқ, сіз разбирать етпейсіз бе? Бетпе-бет тұр мына жерде. Мойындап тұр өзі, айтсын дейді. Разбираться етсем, сіз арыз жазып беріңіз официально. Камераны бардак па, немене беремін ал қызметкерлер. Айтпаңыз бардак деп. Жоқ, шынымен ғой, мен азаматпын, келіп тұрмын, нормально. Отырмын ана жерде. Арызды жазыңыз. Қабылдайын деп отырмын мен сізге. Вот шарасын көремін. Жоқ, не шара көресіз оған қазір ана білгеніз деп отырған ол. Мен қанша уақытымда 9-дан бері отырғызып, 10-ға дейін алып та енді 10 минуттан мен біле деп тұрған жерде. Бардық тұрған полициясы. Вообще. Не істейсің, өшіктің ұрасына ма жабылып бәрі? Шыбылмай бір жерде камера отыр. Жоқ, біле деп тұр ғой, мен боқтап отыр ғой. Не істейсің айтшы? Анау боқтап тұр, анау мақсат деген. Бастығынан тыңдағысы келіп тұрған жоқ вообще. Бәрін қатсан көріп тұр ма сонда? Қатын бала шағасына боқтасын, біле десін, басқа десін. Бірақ азаматпыз біз ше. Азаматта олар боқтауға болмайды. Міне, таныстыршы қызмет куәлігін таныстыршы хотя. Жоқ, біле деген үшін. Жоқ, айтсын. Телефонмен кіруге кім рұқсат берді? Жоқ, таныстыршы қызмет куәлігін. Телефонна ма, мына жерге провокация. Сонда сен телефон тастап қой, білген істейсіңдер ма сонда сендер? Или мен жауап Жоқ, алайын. білген істейсіңдер ма сендер? Или ма шығып кете салып, актив ете салайық болды. Біле деп білген істейсің ма айтсаң? Көрдің ба? Таныстыршы қызмет куәлігін. Кім рұқсат берді сізге Таныстырса? телефонмен? Мекемеге айтыңызшы. Сонда сен телефонды алып қойып не істейсіңдер сонда? Білген істейсіңдер боқтап. Арыз жаздыңыз ба? Жауабыңызды беріңіз да шығыңыз. Жауап беріп жатырмын сен. Нақ біле деп тұрсың маған. Өзіңіз білесіз. Жоқ, нақ біле деп тұрсың айтсаң. Жұмысқа кедергі жасап отырсыз телефонмен. Бұраның полициясындар сондай ма не? Тұран ауданының. Сіз не аласыз? Міне Шымкент қаласының Тұран ауданының тергеуші ма, участковыйын білмеймін мына ше. Атын да таныстырмайды. Біле дейді, дейді маған. Тағы ескертемін. Сен үйтіп Қатын бала шағаңа айтасың, хорошо? Қатын бала шағаңа айтасың. Саған тағы айтамын. Мен сізге ескертіп жатырмын. Сіз даже рұқсат та сұрасыз. Телефонын өшіріңіз. Мен боқтап тұрсам мен сонда телефон өшіріп өшіріп айтшы. Жоқ, телефон өшірсе мына боқтап жатыр. Может ұратсын шығар может. Давай көтер онда камераны. Көтерейікші. Көтеріп бересің ба? Уәдеңде тұрасың ба? Нұреке. Айтшы, таныстыршы мынаны. Таныстырсыншы мынаны. Қызмет куәлік таныстырсыншы. Телефонын тастап шық. Сонда білгенін істейсің ма сен телефонды алып қойып? Айтсаң? Білген істемейді ешкім. Бұл жерде Кім рұқсат берді? Сіз мекеме ішінде жүрсіз, паркта жүрсіз ба не? Саған кім рұқсат берді боқтауға? Отсыз да Біле деуге мен кім рұқсат важный берді? тірліктерім бар. Айтсаң? Важный тірліктерім сыртқа барып істейсіз. Жауап беруге келдіңіз ба? Жауап беріңіз. дейтін кімсіз айтшы? Ешкім сізге дегені жоқ, біле дегені жоқ. Сіз наоборот деп. Сен аяғынан ұстап алсаң мойындамайтын адамсың ғой сен. Кешіріп қойыңыз. Сыртқа шалбар киіп жүрсің ұялы ба? телефонды тастап қайтып. Мойындасай сен еркекше. Қайтып кіресіз ба? Ұялы Таныстырасың ба телефонды қызмет тастап куәлік? қайтып кіріңіз болды. Мен сізді Кімсің осы аты қайын жөні? таныстырып қойғам. Өтірік Сіз соқпа ол сен. баста кейін кезде мен танысып қойғансыз. Өтірік соқпа дейді Провокация саған. жасамай ақ қойыңыз. Қарсы міне өтірік айт. Сыртқа шығыңыз, ескертемін сізге. Телефоныңызды апарып, ұстап қайтып келіңіз одан. Шақыр бастығын жаңа. Қалай жүрміз? жүріңіз. Шақыр бастықтарыңды. Дежурный прокурор шақырыңдар мына жерге. Шақырамыз, жүріңіз. Бәрін шақырыңдар. Шақырамыз, жүріңіз. Мына боқтаған үшін жауап береді. Ешкім сізді боқтаған жоқ. Дәлелдей аласыз, Жоқ, дәлелдеп беріңіз. шақырыңыз. Бұл боқтаса арызданасыз, жүріңіз. Шақырсаңыз осы жерге шақырыңыз маған. Сізге Қалай айтамын, жүріңіз деп сен телефоныңызды қысым көрсетпекшісіңдер ма не? Қысым көрсетіп Не шақырсаң осы жерге, мен осы жерге бергім келіп тұрады. телефонын өткізіп кіресіз. Не үшін телефонды? Сен телефон өшірсең не істейсіңдер сен? Боқтап білген істеп мойындамайсыңдар ғой? Міне боқтаған мойындамай тұрған мынау. Камера орнатылған бұл жерде, барлық жерде. Жүріңіз. Мына министр Сабденов қараңдар мына қызметкерлеріңді. Осыдан кейін мына арыз қабылдамайды. Арыз мен пострадавшымды арыз жазып бердім. Допросыма, біле дейді, дейді маған жекіріп сөйлейді. Түсініп отырсыз ба сіз? Содан кейін мына анау пышақталып жатқанда басқа да барлық осындай фактілерден мына участковый мынаушы, бірақ тергеушінің қызметін атқарып отыр допрос. Адаммен қалай сөйлесу керек екенін білмейді, брадан. Түсініп отырсыз ба сіз?
мен пострадавший адам сияқты келіп тұрмын, провокация тартып, дейді, бля дейді. Сіз дежурный іспасыз, давай камера көтерейік мынаның бәрін. Давай алайық мынаның допросын ше. Дежурный прокурор шақырыңдар мына жерге ше. Мен арыз жаздым да, арызым қазір енді типа допростан отказ беріп жатсың деп тұрмаған ше. Айқайлап жатқан жоқ, түсіндіріп жатырмын. Халық арыз жазамайды, осылардың кесірінен ше. Содан кейін пышақталып жатқанда арыз жазса да қаралмайды осылардың кесірінен ше. Одан кейін осындай резонанс болып жатқан содан түсінесіз ба? 5 адам маған жабылды ба? Бұлар істеп отырса телефонға түсіріп отырсыз. Мынаның барлығы шығады, мына Сабденов вообще жұмыс істемейді, министр. Мына генерал алды ма? Бүкіл бастықты алу керек жұмыстан. Түсінесіз ба сіз? Бардак мына жерде, бардак, брат, бардак. Не болды ма, яғни таныстырғаны жоқ әлі мынау. Вопрос аламайды. Тоқтатамыз бейне жазбадан. Осының бәрі шығады.